Армысыздар, құрметті көрермендер, ардамызды Балқаш жаңалықтары, оны жеткізуші мен Гүлшат Қайратқызы. Бүгін көретіндеріміз. Тосын сый, Балқашта жаз ортасында үлкендігі бас бармақтай бұршақ жауды. Кейінге қалдырылды. Балқашта биыл жөнделетін аулалардың тізімі қысқарды. Татамидегі тартыс. Балқашта каратеден халықаралық турнир басталды. Жаз ортасында Балқашта бұршақ жауды. Табиғаттың мұндай тосын сыйы демалушыларды таңғалдырды. Әсіресе саяжайшылар абдырап қалды. Себебі күтпеген жерден жауған бұршақ еңбектеніп еккен өнімдерін жойып жіберген. Балқаш станциясының тұрғыны Надежда Мясникова бақшасын көрсетуде. Айтуынша, кеше сағат кешкі 5-тің кезінде 20 минут бойы бұршақ араласқан жаңбыр жауған. Көлемді мұз еккен барлық өнімін үсіріп жіберген. Думала, ну все, теперь будет урожай. Биыл қияр мен қызанақ жақсы өсіп келе жатқан еді. Кеше келіп қарасам, бұршақ жатыр. Бәрін үсіріп жіберген. Еккенімнен түк қалмады. Бұршақ тек Балқаш станциясында ғана емес, шахар шетіндегі трассаға да жауды. Тек қалаға жетпеді. Ал табиғаттың мұндай тосын сыйы жергілікті тұрғындарды таң қалдырды. 25 июня 2018 год. Город Балқаш, Карагандинская область. Снег выпал. Только вот не полчаса назад мы плавали на озере Балқаш. А сейчас смотрите какой снег. Ауа райын болжаушылардың айтуынша, бұл апта Балқашта жаңбырлы болады, тіпті тағы бұршақ жауы мүмкін. Ал шілденің алғашқы аптасында ыстық күндер басталады. Бұл аптада жаңбырлы күндер көп болады. Ауа температурасы түнде 10-15 градус, күндіз 20-25. Ауа солтүстік батыстан келгендіктен өзіммен бірге ылғал ала келді. Гүлшат Байтекешова, Руслан Сепен, Нұркен Медиа. Балқашта биыл жөнделетін аулалардың тізімі қысқарды. Жоспар бойынша 2018 жылы 14 алаң абаттандырылуы керек еді. Алайда тек 8-і көрікті орынға айналады. Ал оған не себеп болды, қандай аулалар биылғы тізімнен алынып тасталды, оны келесі сюжеттен көрейік. Ленин көшесіндегі 35-ші үйдің алдында құрылыс қарқынды жүруде. Қазір құрылысшылар брусчатка төсеуде. Кейін жарық тартып, жаңа сәкілер мен қоқыс жәшіктерін орнатып, тіпті суару жүйесінде қалыпқа келтіріп, іске қоспақ. Талдардың өсіп тұрғанына байланысты бұл жерде халықтардың сұрауы бойынша бұл жерде 78 метр бір шетінен, 178 метр бір шетінен поликтер, жаңдегі әр 10 метрде краннан су шығады. Оны Балқашпен согласование алдық. Суару жүйесі болады. Бұл аула 2018 жылы жөнделетін аулалар тізіміне енген 8 ауланың қатарында. Алайда тұрғындар биыл абаттандыру жұмыстарын күтпеген екен. Шыны керек, біздің аулада жөндеу жұмысы болады деп күтпедік. Себебі бұл алаңда ештеңе істеу мүмкін емес еді. Десе де көріп қуанып қалдық. Айта өте, 2015 жылы аулаларды жөндеуге байланысты 10 жылға арналған бағдарлама бекітілген болатын. Алайда 2016 жылы абаттандыруға қазынадан бірде-бір тиын берілмей, сол жылы жөнделуі тиіс 6 алаң 2017 жылы жасалды. Ал 2017-ге жоспарланған 14 аула 2018 жылға ауыстырылды. Оның өзінде бәрі емес, биыл соның тек 8-і ғана абаттандырылады. Қалған 6 ауы бюджеттен ақшаның аз бөлінуіне байланысты келесі жылға қалдырылды. Ал 2019 жылы 13 алаң жөнделу керек екен. Демек, енді олардың саны 19. Жалпы Балқаш қаласында 160 аула бар. Осы уақытқа дейін соның 50-і жөнделіп бітті. Қалғандары 2026 жылға дейін абаттандырылуы тиіс. Гүлшат Байтекешова, Серік Кесебаев, Үркен Медиа. Шу қаласында аударылған пойыздың апатқа ұшырау себебі анықталды. Инвестиция және даму министрі Жеңіс Қасымбектің айтуынша, жүргек пойыздар жолдардың нашар болуынан апатқа ұшыраған. Өйткені жолдар соңғы рет көктемде жөндеуден өткен. Соған сәйкес рельстердің кеңейіп кетуі мүмкін дегенді алға тартуда. Дегенмен де тексеріс жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Еске сала кетейік, пойыз апаты 17 маусым күні Жамбыл облысындағы Отар мен Шу станцияларының арасында болды. Астана-Алматы пойызы түскі сағат 2-нің кезінде рельстен шығып кетіп аударылған еді. Салдарынан 12 жасар бала қайтыс болып, 22 адам зардап шекті.
Бүгін Балқашта каратэ-до шотоканнан тартысты бәсеке басталды. Татами турнире Қазақстан мен Ресей елдерінің 200-ге тарта спортшылары шығып, 2 күннің ішінде өзара чемпионды анықтайтын болады. Ал алғашқы жарыс күні қалай өтті, оны келесі сюжеттен көрелік. Халықаралық дәстүрлі турнир дене шынықтыру және сауықтыру кешенінде жалауын көтерді. Каратэ-до шотоканнан 4-ші ұйымдастырылған дүбірлі сайысқа Ресей мен Қазақстанның ұл-қыздары жиналып, спорт саласына еңбегі сіңген Вячеслав Савкиевті еске алды. Ал бірінші болып татамиге шығатын болғанның бірі Алан Қуаныш. 8 жастағы спортшы каратэмен 3 жылдан бері айналысады. Осы уақыт аралығында жерлесіміз қызыл белбеуге ие болып 6 медальді жинапты. Сондықтан спортшы бұл жолы да жеңістен дәмелі. Мені бұл жарысқа бапкермен бірге әкем дайындады. Соққыларымды тексерді, қателіктерімен жұмыс істеді. Бұл жарыста бірінші орын алғым келеді. Жалпы ашық турнир 6-17 жас аралығында өтуде. Оған ұл мен қыздар екі топқа бөлініп, әрбірі өз салмақтарында сынға түсуде. Және қатысушылар көмекті катта командалық топтар бойынша медальдарды сарапқа салады. Бұл сайыста біз балалардың техникасына, соққыларды дұрыс жасауына мән беретін боламыз. Соған қарай бағасын береміз. Ұпай саны бойынша кім көп жинаса, сол чемпион болады. Бірінші күннің қорытындысы бойынша балғашықтар топ жаруда, алайда соңғы нәтиже ертең анықталып, чемпиондар белгілі болады. Тоқымбаталы Руслан Сепен, Оркен Медиа. Шілде айында қазақстандықтар 10 күн демалатын болды. Күнтізбеге сәйкес 10 күннің 9-ы сенбі мен жексенбіге дөп түсіп тұр. Ал 6-шы шілде қазақ елі Астананың туған күнін тойлайды. Сол себепті 5 күн жұмыс істейтіндер 6-сы, 7-сі, 8-ші шілде күндері қатарынан 3 күн демалады. Ал 6 күндік жұмыс кестесі бар адамдар 6-сы, 8-ші шілде күндері еңбектен босатылады. Бүгінгі жаңалықтар осымен тәмам. Біздің арна күн сайын қосулы болсын. Ертең де айтарымыз бар.